Алло, сәлеметсізбе? Алмас Маратұлы? Иә, тексеріп кетті. Түсінбедім. Рахмет, рахмет, түсіндім, түсіндім. Жақсы, сау болыңыз. Кибабо, шуиня вей, пиня вей. А, бабачи, кибабо. Ақырын сөйлендерш. Мұнда сабақ оқу отырғандар бар. Соны айтам. А, Султан, сабақ оқындар. Білім ешқашан артық етпейді. Ертен отбасыларыңды қалай асырайсыңдар? Ей, қош бол. Оқ сабақ. Қалай бақсың ертең отбасыңды? Сүлтана бейтінде не ол? Де сенге? Бізден бақы өрінер сабақтарыңды? Біз екеміз кәсіп көріп алмыз, ә? Бәсе? Ие? Қалайсыңдар? Отыр, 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 отыр. Төс, төс ана партадан. Тұрстап отыр аяғымен. Ие, тәрбиеші жоқ. Мына, сыныпты базар қылыпсыңдар ғой. Дауыстарың үшінші қабатқа бірақ естіледі. Түтіндеттіңдер, тамақты ол құрттыңдар. Осы сендер 11 бітіріп кеткенде бар ғой. Тұра, жақсылап өзі той жасайды шығар. Той? Қандай той, апай? Апай, біз де шақырсаңшы. Қалау жүрмегелі біраз болды, е? Е, қош есі. Күлейін бе, жылайын ба. Сендерге жаңалық айтайын деп келдім. Жаңа тәрбиеші тағайындадым. Енді сол тәрбиешінің айтқанын тыңдамай, тәртіпті болмасаңдар, маған бәрібір. Үшінші тоқсан ба, төртінші тоқсан ба, әкелерін келеме, шешелерін келеме, маған бәрібір. Мектептен шығарам болды, менің шаруам жоқ. Сендер мені білесіңдер. Апа, кім? Еркек бәйір ме? Болды, қойшы, қойшы. Озығына сенің ұрыс тіліңді кесетін тұра. Кіріңіз. Аңсарағай! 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 Жақсы қыздар. Кенде жүр. Жүрек тоқтыршы. Малихан, олай істемеш келдің өзімше? Не болып тұңда тұрған не бар? Білмеймін енді, барлығы қарап тұр, басқаша ойлап қалады ғой. Басқаша деген қалай ол? Сен мен туралы не ойлайтынын білмеймін, бірақ мен сенімен жай дос ретінде ғана сөйлесірген жоқ. Білем, бірақ... Ондай болса, ұялмай қойсаңшы. Ел айтады, содан кейін қояды. Жүп болған не сияды? Біз не, жүреміз бе сонда? Иә, солай десе де болады. Мен неге оны білмеймін? Онда бүгіннен бастап біліп жүр. Біз жүреміз. Мен ешқандай ұсыныс естіген жоқпын. Онда күте тұр. Қолың бір.
дайын екен сен қолың. Мен саған ұсыныс жасадым. Иә дейсің ғой? Олай айтпайды ғой, сұрайды ғой. Мен осылай едім. Жарайды, уақытша қабылдайын. Жақсы, онда мен кетейін. Апай, мұрсат. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Оған мен нәрсіпай бұрып сындырасық. Ем, оған мен қалай ойнайды? Оған мен ойнамайды, оны құрайды дозым. Ем, бәрлен білгісін бе ше? Үйне болды? Үй, көзіңді алартық. Е, жабей. Ала көзіңмен қарадың оман. Адам деймінде, мен бүйтпейім, сүйтпейім деп айтпау керек. Түбі айналып келіп қалу мүмкін дегенде оған. Әтір сей батты жинда мүкі? Түске үйсін сездім. Қойыңдар жүктір. Қызбен жүру қылмыс ба? Жүру дейді? Е, жүру дейді. Е, базар жоқ тезе кесіңдер. Тезе кесіңдер. Жоған дұрыс қой? Қанша жыл бір-бірімізді танимыз. Солай болды енді. Жігіттер жібектің көзінше тиіспей қойыңдаршы. Әйтіп соған қайсынады. Е, мама, айтып тұрғаның қара. Естіген уақытта жазық жоқ дейді енді. Е, досым қасында 15 минут тұрып осылай дуалаған қапсың. Өмір бақи қасындарсың, білмеймін енді досым. Жігіттер, расымен айтып тұрмын. Шынымен сұрап тұрмын. Жібек айтқан жоқ. Жібек айтты ғой. Ал, бауырлар, жиналыңдар. Досымызды соңғы сапарға шығарып салайық. Е, жақсы жігіттер де негіз. Е, бұл жігіттер. Біз ұйықтайық, бөлмемен босатыңдар. Кім? Түші. Неме? Кім бұл көткенші? Қой, тұрақ. Кезінде Сұлтан едім. Тұрақ. Үх, жәрет қуы жатыр бізді, кеттік. Түс. Әкел, мен ақ қолымызды. Жібек айтса, көтер түретін еді, әкел. Өзім ақтай ма? Жәрет. Қайыр өтінде жазылдың ұтпа? Қойыңдар шығыптыр. Түйісіндер ме? Құрмаш, не айтып тұрсың? Енді жүресіндер ғой? Жүрсе болды, солай болу керек пе? Ондайды өзімде ойлаған жоқ. Негіз Алихан жақсы жігіт қой? Бойынан барлық жігіттік қасиеттер табылады. Мені Жібек қиятын едім. Қалай болды, басынан айтып бер. Шын айтсам, өзімде қалай болғанын білмей қалды. Сендер білесіңдер ғой, осы уақытқа дейін ұлғы ұрсып жүретіміз. Шынайы махаббат солай бастады, басында ұрсып, ұрсып жүретті, одан кейін махаббат өп кетеді кинодағыдай. Иә? Ай, айтыр. 11-сін бітіріп жатқанда бізден бір жұп шықты ғой. Мен қатты қуаныштымын. Мен де. Керемет, иә? Кейін тойда сыныптастар дегенде қыз жақтан да, ұл жақтан да бәрін шығамыз. Ой, қыздар, ондайға кетпеңдер. Енді ғана басталды ғой. Өзім елестетпедім демеш. Мойындар, Жібек. Қыздар, ешкімге білдіртпей тұра тұрыңдар. Кішкене уақыт өтсін. Сұлтан, ау. Не істеп жатсың, есіңнен ауыз қасың ба? Өтірсаңшы таң атты ғой. Мәлен, оян. Қош, Сұлтан, жат үшін күлге берме. Мәлен, ерте тұрған еркектің ұрсы артық, ерте тұрған әйелдің бірсі артық дейді, адам қазақ. Оян. Әлде, осылай сөйлейтін болу ма енді? Сен алында дұрыс нәрсе айтпысың. Онлайн курс ашты едің ғой маған. Дұрыс болды солай. Мұштасын, мен саған қалжыңдап айттым ғой.
Қажындап айтсаң да дұрыс айтпысың. Мен интернатта тренинг өтсем деп шештім. Соған дайындалып жатырмын. Не деп айтасың оғанды? Ха? Не деп айтасың оғанды? Мен бизнесті қалай бастадым, және оқушыларға қалай ақша табу керек екен айтамын. 99 теңге курс па дос? Иә. Оянсаңшы. Қойшы. Шынымен айтып жатсың ба сен? Шынымен айтамын. Кім келеді оған? Ең бастысы жарнамасы дұрыс болса болды. Қойшы. Жігіттер маған сіздердің көмектерің қажет. Мен тренинг өтсем. Ей, сен осы жатпайсың. Дұрыс қой, бір ғұлама айтқан ғой. Жас кезінде жатпа деп. Қай ғұлама айтқан? Білмеймін, барлық ғұлама сөйтіп айтады ғой. Оған біреу бара ма? Әрине барады. Мен сияқты кәсіпкердің тренингіне. Сен сұрағыңды дұрыстап қойсаңшы. Өй. Не ғой, Алихан? Маған залды сұрап берші. Сен естімедің бе? Мен. Мен қазір бастық емеспін ғой. Жоқ, сен директормен қарым қатынасың жақсы ғой. Соны сұрап берші деген ғой. Ол кісі мені көрсеп, түйе шашы тік тұрады. Сұрай алмаймын ғой. Ренжімей, иә? Марлин көмектеседі. Ағай, сіз болмасаңыз бір түрлі екен. Иә, ағай. Кәдімгі сіз жоқ кезде жетім қозда жүріп қалдық кішкене. Білесіз бе, ағай, Динара деген сіздің суреттеріңіз шығарып, жаңағыдай жастығын астына салып, жылап, қатты қиналды, ағай. Бір қыз не жастықтың астына сурет салып, жылап жатыр деген осы Динара ма? Дәл өзі, ағай. Шыны керек, мен де бір түрлі болып үйде жата алмай кеттім. Бірақ жақсы болды. Сендер мені әбден шаршатыпсыңдар. Екі күн тұрмай ұйықтадым. Батырларша ұйықтау деген осау деймін. Я, өздеріңде мен жоқтан не істедіңдер, не жаңалық болды? Ағай, оны менің TikTok каналымнан көрсеңіз болады. Сол жаққа бәрін жүктеп қойдым. Сен не түсіріп алғансың ба? Енді маған ешқайсың тиім салған жоқсыңдар ғой. Үндемей жүріп неге түсіресің? Маған сонша түсірме деп едіңдер. Айтпақ, Сұлтан, сен не тренинг өткізейін деп жатырсың ба? Саған көмек қажет шығар, иә? Шынымен, мүмкін қонақтарға арнап фуршет дайындаймыз. Біз қыздар көмектесеміз, иә? Иә, дұрыс айтасың. Бірақ тұзын бақыңдар, иә? Алдындағындай болып қалып жүрмесін. Ағай, мен бір өлең айтайын. Бір рет тегін айтып берейін жарайды. Бірақ екіншісі ақылы. Ақша жинаймыз ба? Жинап көріңіздер. А, мен баннерді істеп бастап кеттім. Ей, онда билетті бірігіп басқа сыныптарға сатайық. Иә. Иә, сатайық. Ә, біздің сыныптың атын 11 әй емес, бірлік деп қой керек екен ғой. Өтпей қалды. Өтпей қалды ма? Онда жаңа сөз жер қалмайды деп ойлай беріңдер. Тағы өтпей қалды. Тағы өтпей қалды ма? Онда мен қазір Ерғалымның сыныбына кетемін. Басыңа бақыт қонды ма, махаббат күлі солды ма, қоштасып кеткен ғашықтар түбінде бақытты болды ма, болды ма. Сені күнде көрі, қол ұстасып жүрі, неге маған арман? Армандым, неге армандым?
секілді, тіпті одан да кәсіпкер. Әсіресе, ана жерман қатты ұнайды. Қыздың көзін байлап, үлкен шарға отырғызып, аспанда сөз салады ғой. Мә, қызығып қарайым бар ғой. Ал біз күлттің доңғалағына риза болып қалдық десеңші. Дар, олай емес. Мен ондай нәрсе айтып тұрған жоқпын ғой. Алихан да барынша тырысып жүр. Бірақ ана дарамада әр сәттері, әр кездесулері есте қалады. Қыздар, сендер олай жібектің ойын бұзбаңдар. Біз интернатта тұрамыз, біз үйде тұрмаймыз. Бізді Артық еш қайда шығармайды. Ол басқа не ойлап табады мында, не табады, өздерін қараңдар. Жоқ, Жібек, сен оны қазірден етіп жаман үйретпе. Азға қанағат тұтпа, өз бағаңды біл. Шынмен жүргелі бері сен есі дұрыс бір кездесуге шақырды ма? Мектептің әр бұрышын жаттап алған шығарсыңдар. Қыздар, енді ол өз айтпаса, мен қалай айтам оған? Тура айтасың. Мен жақсы жерге барғым келеді, керемет кездесулерді қалаймын деп. Жігіттерге үйтіп, онымен айтсам, түсінбейді, барлығын тура айту керек оларға. Жібек, ең бастысы оның не болу керек. Ол сені түсіне алу керек. Ол сен жылағанда, ол сені жұбата алу керек. Оның сыйлықтары саған ештеңе болмайды. Сен қартайғанда сенімен қол ұстасып бірге жүретін адам болу керек. Сенің жаның емдейтін адам болу керек. Сыйлықтар ондайды емдемейді. Сыйлық ештеңе шешпейді. Дұрыс айтатын сияқты. Тек бір сәтте ғана көңілді көтереді, болды. Енді ол да маңызды ғой. Менің ана ауылдағы әпкем мен жездем бар ғой. Солар мектепте ең бастап жүрді, ақыры үйленді ғой. Қош, әдемі жұп қой. Иә. Қыздар, мен сыныпта бір баланы атып жүрген сияқты. Қой. Жібек. О, келе жатырын. Ақпозы сұқанзадан. Қыздар, сендер бара бересіңдер. Болды. Жарайды, түсіндік, кет қыздар. Кім сонымен? Қалайсың? Жақсы. Бүгінге қандай жоспарың бар? Сол кешке жүгіру, сабақ оқу керек дегенде. Ертең сандығы жаппайтын сабақ емес пе? Иә. Неге сұрадың? Бір жерге қыдыртайын деген ба? Қайда барамыз? Кейін өзің көресің. Онда мен ойланып кешке жауабын айтайын, иә? Жақсы. Кездесуге шақырды ма? Отыр, отыр, айтшы. Тез, тез. Сонымен? Не дедің? Сабақ оқуым керек дедім. Ой, яқымақ. Бағанадан бері саған не айттық? Қыздар, енді мені бір жеңілдек, сол үшін алып ұшып тұрған қыз деп ойлап қалмау керек қой? Кешке кездесуге барам деп айтам. Я, бірақ ол да дұрыс. Арасында сонда қолықтарды үйреніп алу керек. Айттым ғой, жаңағы сценарий өтеді деп. Қайта Алихан басы бар жігіт екен. Біздің әңгімемізді естіп, бірден іліп әкетті ғой. Динара, сен сұмдықсың. Осының бәрін қалай ұйымдастырдың. Алиханның дәл сол уақытта келетінін қайдан білдің? Өзім ғой, өзім. Қыздың ақылмен қоса қырғайласы болу керек. Жақсы, ақырындап. Өзіңде сабақ қалай? Жақсы, жүремін болады. Қой, онда жүре берейін мен. Я, дайындыққа бару керек. Айтпақшы, Алихан. Қыздар, жиналыңдар. Не болды? Не болды, Тико? Қазір сыныпқа Алихан кіреді, мен әңгіме бастайын. Әліп әкететін болыңдар. Қыздар, керек емес сияқты. Мен онсызда сыртқа шықпай ақ бақыттымын. Саған керек жоқ болса, бізге керек. Жігіттердің миына осылай жеткізу керек. Жоқ, қалай осындай романтик болуға болады? Мен де осындай махаббатты алайын. Ой. Әлде бұндай жігіттер тек Кореяда ма? Әсіресе, ана жер маған қатты ұнайды.
қыздың көзін байлап, үлкен шарға отырғызып, аспанда сөз салады ғой. Мә, қызығып қараймын бар ғой. Барамын де, неге уақыт сөзі отырсын, дайындалу керек қой? Неге дайындаламын? Неге, неге сен кездесуге әдемет, шаруымыз керек? Қайда барасыңдар өзі? Білмеймін, оны айтпады. Бүгін қыз боп әдемі көйлек киіп барасың. Түсіндің бе? Қазір Алиханға барамын деп жаз. Қошы, менің жазғаным бір түрлі шығар. Өз сұрасын. Енді өзің айттың ғой, ойланып жауабын айтамын деп. Қазір барамын деп жаз. Дайынбыз ғой? Не, дайын болып қалдық. Сұлтаның өзі қайда? Бірінші шыға неп тұрсың? Құрпа. Құрпа. Кеткенше. Өй, қайда жүрсің? Қаш шығасың дайындал. Мектебіңіздің жас кәсіпкері Бекмұрза Сұлтанның алғашқы тренингіне қош келдіңіздер. Сұлтан! Алғашқы табысын мектеп қабырғасында тапқан Сұлтан бүгін сіздермен бірге өз құпиясымен бөліспек. Ендеше Сұлтан ордаға шақырайық. Сұлтан! Сұлтан! Сұлтан алға! Қалайсыздар, миллионерлер? Бай болуға дайынсыздар ма? Иә, дайынбыз. Өнер мен саясаттыққа кедергі болма деген лауықсы. Сол сияқты бізге ешкім кедергі болмайды. Иә. Хай. Өздеріңіз білесіздер, мен осы мектепте саусаттық байналсам. Яғни, шұлық саттым, құлақ қап саттым, оқушыларға не керек соң бәрін саттым. Сол өзімнің жетістіктерімен сіздермен бөлісейін деп шештім. Сұлтан, алға! Алға, алға, Сұлтан! Сұлтан, Сұлтан, Сұлтан! Марлен деген досым маған көп көмектескен, рахмет саған. Мен саясаттықпен 8 сыныпта айналысуды бастадым. Сіздер зерттей келе, сіздерге не керек деп біраз заттар сатып алдым. Олар дәптер, қалам, қаламсап, сызғыш, дәптердің қаптары, көк қап, ақ қап, қызыл қап. Әлет. Ятай. Тыныш. Тыныш. Бәрі уайма. Біраз жатып тынығып ал. Сосын, қазірден бастап ақша-ақша деп не болсыншы ма? Үлгересің.
Сабағыңды оқы, денсаулығыңды күт. Қазір дәрілерін жазып берем. Ие? Дәрігер дұрыс айтады. Не ол? Денсаулығыңды ойла бірінші. Бүкіл елдің алдында ұятқа қалдым ба, ағай? Ой, ұятқа қалған жоқсың досым. Біреу бір деңгей деп көрсін. Бекзат қайтамыз талдырады. Бәрін ақшасын қатарып беріңдер ме? Ие де. Жамылдікін де ме? Ол келгенде жоқ. Сұлтан, бұл бірінші рет қой. Әлі ақ үйреніп кетесің. Мен сенем саған. Ие. Сен досыңды ұмытпадың, айтпақшы рахмет. Айттым ғой, байысам достарын ұмытпайын деп. Жігіттер, былай істейік. Барлығымыз бірге контур страйк қабырайық. А? Оне ол, оне ол аспа не? Контур страйк менен қалған ғой? Олымды жеңілуге дайын болыңыз. Сендер не айтып тұрсыңдар? Жігіттердің бәрін жинаңдар ғой. Мен сендерге тренинг өткізіп жіберейін контур страйктан. А? Жігіттер ешеңе сұрамаңдар. Білемін, ұят болды. Отыра берейін бе? Рахмет. Жоқ, аман, кіреміз. Мектепке бір-екі күн бармайтын шығармын. Бет жоқ қарауға адамдарға. Өй, Сұлтан, үйді уайымдамай-ақ қой. Кез келген кәсіпкердің басында ондай жағдайлар болған. Иә, бетін үлкен, мықты кәсіпкер болған кезде өмір бойына қызық емес болады. Қайта бұл оқиға саған үлкен пайдасын береді. Қойшы, иә? Рахмет, жігіттер. Ай, балам, сұрым. Баланы үстіп кәмпит беріп алдық қойсыңдаршы. Кетші. Бұл екеуі мені қолдап тұр. Сенде жүрегі жоқ қой. Бар жүрегі. Айтпақшы, жігіттер, бүгін контр. Аңсар ағай мен. Ағай жыртам деп қояды. Көреміз дедің. Жігіттер. Не ғой? Бүгін аңсар ағаймен бара алмайтын сияқты. Жібек екеуміз кездесеміз деп келісіп қойдық. Сен шынымен айтып тұрсың ба? Иә. Ойландың ба? Онда тұрған не бар? Сонда менің түсінгенім бойынша таразыға жібек және жан бауырларың тұрса, жібек жақ ауыр тартып тұр осында. Өмір ғой бауыр. Өмір болғанда қалай екен өкше жақ досым? Бір түрлі иісі бар. Жігіттер, мен сендерге айтайын. Өмірдің рахаты сол жерде. Өзі сезбесе де біз сезіп тұр ғой иісті ше. Мынаның бетін тірсе қан шықпайды қанандыршы, күліп тұр. Кейін үйленген соң Әлиханның тізімін тұтай бер дейсің ғой. Үйленбей жат, сізді тұтай беріппін. Не ол? Бір рет ақ бармай қалдым, жер қалдыңдар ғой. Сол бармаудан басталады ғой бауырым. Үйленгеннен кейін ешқайда шықпайсың. Оған қоса Жібектің анадай мінезінен қалай болады екен ол? Жігіттер, қойыңдар. Қызы сыйлап, кездесуге шақырса ұнатқаныңдар. Сен сөйлемеші екенде. Сен әйелің болмаса да өкшесің сен. Сен талқыламаймыздар біз. Жай Әлихан бауырымызды қимай тұрмыз да. Ойламадық енді, ойламадық Әлихан. Мен жайлы ештеңе ойламай қойыңдар. Мен ол қызға уәде беріп қоғам, уәдемді қалай бізім. Е, қайта керісінше бізге барамыз деп алып бармай қалса дұрыс емес болатын еді. Бірақ бұл бармаған жақсы, контурды ойнай алмайды ғой, өзіміз мықтылар болып ойнаймыз. Сенен жақсы ойнайды бірақ. Көрдік қолымды қалай ойнаған? Жақсы ойнаймын мен. Ойнай алмайсың сен. Өзің адамдармен атып жүресің ғой. Сұлтан, қумаш. Өзі андай болады. Қызға жақындар контур ойнай алмайсың ғой өзі. Сен де сондай бір бәле болып тұрсың ғой. Ал телефон шұқылап ше ойнап жатқан кезде. Жазып сөйлесіп ше. Кім айтты ойнай алмайды? Ойнай алмайсың. Пышақты қойсаң секіресің ғой соның үстінде.
Ай, қандай әдемі болып тұрсың. Мен де кездесуге шыққан кеп тұр. Келді қыздар, мен кеттім. Жоқ, отыра тұр 5 минуттай. Құшы, құтып қалады ғой. Күтсін, несі бар? Жігіт қой. Жігітін аяп тұрғаның қараш. Құлдыр. Жарайды, мен шықтым. Сәттілік тілейм. Ай, қандай керем. Әдем болып көріпсің. Рахмет. Хап. Қайда барамыз? Қаланы аралап қайтып. Жарайды. Көркіңе қызығатындардың бәрі мен. Ерегесіп тергердім мен. Ай сұлым болып бара жатса да сенмен. Оу, жұлдыздар сөреттейді сенің бейнеңді. Қазір енді басталады сәннің басталады болы жері. Жарқау жаныма қайғы әнбама қарап тұрма. Құшы сол әнді барына. Қандай дәмді. Осындай тамақты аңсайсың ғой. Айтпаш. Әлихан, сенен сұрауды ұмыт кеттім ғой. Сен дайындықтан сұрандың ба? Қасыңда мұйы жоқ жігіт отыр деп ойлайсың ба? Бірақ ондайым да бар. Қазір аңсар аяға жаз жерейін. Саспа, Әлихан, саспа. Сен оқуға қай жаққа тапсырайын деп жатырсың? Деп тақырыпты өзгертіп жүресің ғой? Білмеймін. Шетелде ойлап қоямын. Заңгер болғым келеді. Қыздардың құқығын қорғаймын дейсің ғой? Жоқ. Оны сосын көре жатырмыз. Өзің не істейсің? Білмеймін сол, әлі ойлаған жоқ. Кейде аңсар ағай сияқты тынышынан мұғалім болып кетемін бе деп ойлаймын. Сенен негізі жақсы мұғалім шығады. Мұғалім деген тек қана білімге сүйінген адам емес қой. Ол жандағыларды жақсы жаққа өзгертетін адам. Түу, Жібек, сабақта отырған жоқсыз. Жігітіңізге ондай ақылды сөздер айтпасаңыз да түсінеді негізі. Ақылды сөз емес қой. Мен өзім солай сөйлеймін. Есіңде ме? Бұрында осындай сөздерім жыныма тиюші еді. Мен енді оны өзгерте алмаймын. Мен саған өзгертіп жүрген жоқ. Жай айтып отқаным ғой. Жатақхана жабылып қалмасын. Қайтамыз ба? Уақыт бар әлі. Жеп ал, әйтпесе жатақханада сағынасың бұл тамақты. Анам үнемі солай айтады. Жей ғой, қызым, жей ғой. Жарай. Не айтасың ал? Біз ұттық е. Төселдіңдер осындар екінші айналымда. Мына кенже ойнай алмайды. Шығасың, өлесің, шығасың, өлесің. Екі рет. Ол кенже. Шақталасың. Кенже ол өліп атқан. Анаң қарам. Жас жұбайларды қарамдар. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Жасы байлар, шат көліңдер, шат көліңдер. Болды, айғаламандарыш біреу-міреу есті қой атқасы. Қай заманда көрдің қайнағасына келіні қарсы сөйлеген Жібек? Нәшәр, нәшәр. Ой, ақылсың баңдарыш. Біз негіз досымызға сөйлеп жатқан едік, ұрсат бересің бе сөйлеуіне? Қош, Солтан. Қой, Жібек, сен кіреуіш, қарама. Кеш болып кетті ғой, Әлихан, көрсеңші. Қазір түгенделу басталса, үлгермей қаласыңдар. Иә,
Айқын дұрыс айтады. Үлгермей қаласың, бар. Болды, Жібек. Сен кіре бер, мен кейін барамын. Қабал деп қояды. Жігіт. Өтінем баршы десеңші. Барыңызшы. Береді ме? Қайырлы түн. Жақсы жігіттер. Жібереміз, артыңнан келеді. Е, қойсаң дұрыс болды. Е? Қайда бардыңдар? Қыдырдық. Бізді таста Жібекпен бірге. Біліп тұр қыдырғаныңды. Қайда бардыңдар? Бе, жігіттер болды. Ішке керек. Әйтпесе ұрсат десеңші. Бізбен бармай Жібекпен кеткенің дұрыс болмады енді досым. Ауыр болды досым. Қойыңдаршы. Бүгін бізді тастадың. Ертең анаңды тастадың. Қате. Жақсы. Жарайды, бара бер артынан. Күтіп қалған шығар. Айтсаңшы енді, не қызық болды? Сол қаланы аралап, біраз жүрдік, одан кейін тамақ жедік. Болды. Жоқ, одан басқа. Екеуіне қатысты бір... Сүйіскен жоқпыз. Дико, ондай әлі ерте ғой біз оқушымыз. Не айтып жатсыңдар? Жібек пен Алиханның кездесуін. Не? Болмапты. Ой, қыздар, сендерге сол маңызды болып тұр ма? Ұлдар Жібек өткен ғасырда қалып қойған деуші еді. Рас екен. Рахмет айттың ба? Не үшін? Кездесуге шақырған үшін бе? Жоқ, енді олай айтпайсың ғой. Бүгінгі күн үшін рахмет деп айтсаң, риза болып қалады. Сен де сонша тырысып рахмет алмасаң, бір түрлі боласың ғой. Жігіттердің де жүрегі бар. Иә. Дұрыс айтады. Жігіттерді солай алдап-алдап қою керек, кейін одан да жақсын жасайды. Бірақ қат жалпақтап кетпе. Жарайды. Жігіттер қалжың-қалжың мен, бірақ жаңағыдай әңгімен қысқартын. Жо, досым, біз қалжыңдаған жоқпыз, шынымен. Сен қасында баласы сияқтысың. Бір күні басыңа шығады. Мен өзің қыздарымен көп сөйлеспегенсің, тәжірибең де жоқ. Біз саған жамандық ойламаймыз, досым, айтыңдаршы. Иә. Не көрдік, соны айттық. Е, бірақ Жібегің мінез асау қойған, білейін. Басқарғысы келіп тұра ма, кішкене. Байғандар ма? Бірақ жаман қыз емес. Жаман қыз емес. Бірақ екі сөзінің бірі ақылды. Ондай қыздарға басынан бастап өзінің еркек екенін көрсету керек те. Қабағын түйіп ше. Қатынды бастан баланы жастан дейді. Әне? Досым, ана қыз сен үшін мінезін өзгерді деп тұрған жоқ. Абылай ертең ұстай алмай қаласың. Енді маған не істе дейсіңдер? О, міне, баланың беті бері қарады. Өзің бірдеңе дейсің бе, мүкі? Өзің бірдеңе дейін түкі. Болды. Е, досым, ондай қыздардың ас түсіне түсе берсең, ертең басыңа шығады, бұйрық береді, жүресің сосын сөйтіп айтқанын істе. Сол саған керек пе, айтшы? Сен оған қатты ашылып сырларыңды айта бермесеңші. Сосын сыйлық беруді де қойшы, ертең жаман үйретіп аласың. Түй, ауылда бір ағаларым айтып. А, қатын жолда, бала белде, бауырды саған кім тоқып береді? Әне, әне. Айтпесе, кәдімгідей басыңды жоғалттың ғой, бауырым. Сен мен тамақ шығарман болып кетті ғой бірге. Жігіттер ол басында ғана сондай болады, кейін уақыт өте бәрі реттеліп кетеді. Алғашқыда кез келген адам сүйген үшін бәрін жасайды ғой. Өтірік айтпашы. Е, кімге ғашық болып жүрсің сен соншама? А? Е, кенже. Ей, кенже! Қойшы, Динара. Жақсы! Жарайды, қабылдадың, кенже. Солдендер. Жібек жазып жатыр ма? Олар тыңдама, дейді ме? Жазбасын, ойын бөлмеңдер, жігіттер тыңшы отырады. Ойлан кетті, ойлан кетті. Ауыр нәрсе жазып жатты ғой, деме. Кәс, кәс, кәс. Қойшы, е? Динараға жаз жүрім күш. Жаз жүр. Құтырып жатыр деп. Жаз жүр, жаз жүр. Не болды? Жаңағы жазғаныма, жай ғана оқасы жоқ деп жаз жүріпті.
Мен болсам жүрек жіберді. Ол маған онда ештеңе жібермеген. Қой, онда тұрған ештеңе жоқ. Соны айтам. Ол әрдайым саған жаным күнім деп жаза бермейді ғой. Шаршап, ұйқысы келіп тұрып жазған шығар қайдан білесің. Жоқ. Шатастырмаңдар қыздар. Бұл белгі. Бұл бір нәрсенің басы болайын деп тұр. Алихан, тұра тұрш. Бүгін жүгіруге шықсаң, бірге шығайық, иә? Жүгіруге шықпайтын сияқты. Шаруалар болып тұр. Қандай шаруа? Есеп берейін бе? Жоқ, есеп емес қой. Мен үшін есеп. Бәрі дұрыс па? Баған асханада маған неге қарамадың? Әлде бір нәрсе ренжіп жүрсің бе? Ол жібек. Мен әрдайым сенің бетіңе қарап күле беремін ғой. Жоқ, мен саған күлдеп тұрған жоқпын ғой. Бірақ не болса да маған ашық айтқаның жөн. Байымдама, жібек. Бәрі дұрыс. Ешқандай артық ой ойламай. Қолым босаған кезде хабарласам жүремін. Не деді? Қыздар, кездесуден кейін Алихан бір түрлі болып жүр. Айттым ғой, бекер емес. Мен білемін ғой, айттым. Менің сөзімді Асат тыңдамайды да. Мен оған ұнамай қалған сияқтымын. Қайдағын айтпаш, қалай ұнамай қаласың? Сен ұнатпастаған өзі ғой бірінші. Енді жақын араласқаннан кейін білді ғой. Ол сені 4 жыл бойы таныйды, қанша жыл бойы сені зерттеттесе де болады. Қыздар, мен себебін тапқан сияқтымын. Ол сенен әрекет қалайды. Қыз бен жігіттің арасында тек қана бір адам әрекет жасай берсе дұрыс емес қой? Махаббат екі жақты болу керек. Сол үшін осы жолы сен керемет бір тосын сый жасау керек сияқтысың оған. Мен бе? Қыз басым мен? Иә? Не болды? Қыз еркектен артық па? Екеуі теңдеуші еді ғой. Ондай болса, оны кездесуге шақыр. Сөйлесіңдер, көңіл көтеріңдер. Екеулерің бір-біріне қарай әрекет жасамасаңдар, бұл махаббат сақталмайды, жібек. Иә, қыздар. Иә, кинолардан мысалы көрсетеді ғой. Біз қыздар өзінше болып, бірінші қадам жасасын деп жүріп аламыз да, одан кейін бостан босқа жоғалтып аламыз. Иә, дұрыс айтады. Сонда жоғалтып аламын деп қорқып өмір сүрем керек пе? Жоқ, мәселе ода емес. Кішкене әрекеттен арасында жасап тұрсаң, болды. Тияжбек, ол алғашқы болып әрекет жасап, екеулерінің араларында сезім пайда болды. Ол орынды. Енді сен де ұятты қойып, қимылдайтын кезегің келді ғой? Иә. Иә. Ал, қайда шақырам? Хабарласайын ба, жазайын ба? Хабарлас. Алмайды. Мұнда жаз. Бірақ ұзын сонар керек емес. Сосын ешқандай белгі жіберме. Суық, салқын қанды жаз. Басқа нәрсе айтады екен деп қорқып қалсын. Қорқып келгенде оны романтика күтіп тұрады. Ой, қыздар, осы мен болмасам не істер едіңдер, ә? Қайын болдың ба? Мхм, дұрыс. Алдыңғы кезде сүйе сен әдем болып бардың. Енді осы жол қарапайым болып бару керек. Жігітке әр түрлі кейіпте танылған дұрыс. Жігіттер, кешке 10,000 балалар футбол ойнауға шақырып жатыр. Барасыңдар ма? Сұлтан мен Мәрлен барамыз дейді. Алихан, сізден сұрайық па, сұрамай қойық па? Оу. Кешке
Оның балалары футбол ойнауға шақырып жатыр, барасың ба? Сендер барсыңдар, барам ба? Болды ғой, бауырым. Е, әкел ө. Болса да оп-оңа ешкімді ойлама, басқаларға дәл өзіңдей қайрама. Шіпперу оп-оңа, ұмату бір талай, мен сен мәңгі есте сақтайман. Болса да оп-оңа ешкімді ойлама, басқаларға дәл өзіңдей қайрама. Шіпперу оп-оңа, ұмату бір талай, мен сен мәңгі... Аманат болсыңыз? Қазір-қазір. Жігіттер, сендер бара беріңдер, мен арттарыңнан барам. Жүйеке барасың ба? А? Ей, жоғы. Ей, өтірі кетті ба? Ей, Алихан, айтылған сөздерді ұмыт кетті жүрме. Ей, қош. Кеттік. Кеттік, кеттік. Тиз, тиз, тиз. Келгеніңе рахмет. Қалай, саған ұнады ма? Иә. Yeah. Кел, отыр. Соңғы кездері бір түрлі болып жүрсің. Маған ренжіп жүрген жоқсың ба? Бәрі дұрыс па? Иә, yeah, дұрыс. Осыны өзің бір түрлі айтып тұрсың. Әлде мені сезбейді деп ойлайсың ба? Сезбеймін. Алихан, бәрін ашық айтайықшы. Мен ашық жарқын, қалжыңбас Алиханды ұнаттым ғой. Бір күннің ішінде өстіп, өзгеріп кеткеніңді көтер алмай жүрмін. Мен өзгерген жоқ, мен бұрыннан осындай. Мүмкін отбасында бір жағдай. Отбасында ештеңе болған жоқ. Жарайды. Осы жерде білейін деп тұрсың ба? Білесек не болды? Қойш, қиял сияқты білегіне құраны. Алихан, өзінше ол отыра бересің бе? Құтырмашы, өй. Алихан! Құтырмашы дедім ғой саған. Мен саған бала емеспін. Тұр десе тұратын, біле десе біле. Не болды сонша ашуланып? Үндемеген сайын өзің ғой басқа шығып бара жатты. Кешегіне анау, балалардың көзінше ұятқа қалды. Мен не деппін? Өтірік білмеген деп мұш. Мынаның бәрін мен алдап қой үшін жасаған шығарсың. Сонда сен мен туралы осылай ойлайды екенсің ғой, ә? Егер басқарғың келсе басқа жігіт табу. Екеуміздің арамыз ондай болмайды. Жарайды. Түсінікті. Мынаның бәрін сен үшін дайындағанмын. Еш арам ойсыз. Сені жай ғана қуантқым келді. Жібек, тоқташ. Болды, қойшы, Алихан. Енді әр сөйлеспей қойықшы. Сезім емес бұл, дей алмай болдым қой.